Соңғы уақытларда жолларда той сейілдерінде тәртіпсіз әрекетленіп, авариялық жағдайларды келтіруші әрекетлерімен топар болып басқа транспорт құралларына кесінет етіп жүрген транспорт басқарушылары анықланбақта. Оларға нызамлы түрде шара көріліп атырған болса да, еліге шекен бұндан дұрыс жұмақ шығармай, міне осындай құқықбұзарлықтарды істеп жүргендері де бар. Осы жылдың 4-ші июль күні Кегейлі районы аймағынан өтуші 4R176 Нөкшішін байтақты көпір автомобиль жолында той сейілінде кортеж болып тәртіпсіз әрекетленіп, автомобиль һәм бұқаралардың еркін жүруіне кесінет еткен транспорт басқарушылары анықланды. Һәм той сейілінде қатынасқан автомашиналар Шарима майданына қойылып, транспорт басқарушыларының қарсысына Өзбекстан Республикасы әкімшілік жауапкершілік хақындағы кодексінің тиісті статьялары менен әкімшілік баяндамалар рәсімделіп, тергеуге шекемгі сұрастыру әрекетлері алып барылды. Сондай-ақ Өзбекстан Республикасы әкімшілік жауапкершілік хақындағы кодексінің 183-ші статьясына тікарланып жетілер топланды. Әм жинаят істері бойынша Нөкіс қаласы судына ісі жетілері жіберілді. Осы жылдың 5-ші июль күні жинаят істері бойынша Нөкіс қаласы судында уақияға байланысты топланған ісі жетілері судья тарапынан көріп шығылды. Жинаят істері бойынша Нөкіс қаласы судының өндірісіне Өзбекстан Республикасы әкімшілік жауапкершілік хақындағы кодексінің 183-ші статьясына тікар 11 шақсының іс материалы келіп түсті. Бұнда 2024 жылы 4-ші июль күні бұл осы 11 шақс, яғни автотранспорт басқарушылары той сейіліне шығып, жәмиетте өзінің жүріс-тұрыс қағидаларын бұзғанлығы анықланды. Яғни бұнда автомашиналарды өзінің өміріне һәм де сол автомашинада отырған бұқаралардың өміріне қауіп тудыратын жағдайларда басқарған. Жинаят істері бойынша Нөкіс қаласы суд тарапынан осы 11 шақсқа әкімшілік жауапкершілік хақындағы кодексінің 183-ші статьясына тікар құқықбұзарлық істегендікте айыппұл деп табылып, әрқайсысына 7 сутка мүддетте әкімшілік қамақ жазасы тағайланды. 5-ші июнь күні Шымбай қаласына тойға шықтым, той сейіліне. Дрип істегеніме пүшәйманман, енді ешкімге бұндай мәслихат тойға шығуға мәслихат бермеймін, кешірім сұраймын. Тәртіп қағидаларын білмейтін едік, енді аз танысып көріліп жазамызды алдық. Тек қызығушылық жасылық етіп қойдық, енді қайталамаймыз. 5-ші июль күні Шымбай районына тойға шықтық, Нөкісті айландырып, аурат қайтып Шымбайға апарып тастап, қызмет етіп, ілтимас етіп, соғанға шығып едік. Бұдан кейін қайталанбайды, бірінші мәрте, ақырғы мәрте тойға шығамыз. Бұндай тәртіпсіздіктер себебінен жол транспорты хадиселері келіп шығып, ақыбетінде бұқаралардың өміріне һәм денсаулығына қауіп туылуы мүмкін. Солай екен, бұндай жағдайлардың алдын алу мақсатында республикамыздың қала һәм районларында ішкі істер органдары қызметкерлері тарапынан рейд лажлары алып барылуы дауам етеді.